大家好 QQ 音乐的朋友们，我是金马西。I feel it trying to turn my heart in the storm. 不久前已经发布了新专辑，可以先跟大家介绍一下你这张专辑。Bu ID 的我到了，明年我要上个 Angelina， 明年十月份的时候呢，明年，明年可能明年没得跟马哈瓦的那个代理的播放 album 的外头播放，毕竟呢，反正嘛，可能明年等。Ақыласын естіру там, мен өзімнің махаббатымды, алғысымды әндерім арқылы ғана жеткіземін. Сол себептен бұл альбом ең алдымен менің сіздерге деген ризашылығым, махаббатымның белгісі деп біліңіздер. Сіздердің көңілдеріңізден шығып жатса, мен үшін бұдан басқа арман жоқ. 自己亲自参与创作《战争与和平》，创作中会有什么样的小故事？әуен мен жаздым, сөзін.Мен тапсырысым қалауым бойынша жергілікті өте талантты ақын жазып берді. Ең алдымен осы ән арқылы мен қалың көрермендерге бір месседж жібергім келді. Әлемде тепе-теңдік болу керек, әлемде бейбітшілік болу керек. Сен қандай бір ұлттың өкілі болмасаң да, қандай бір алып елдің өкілі болмасаң да, сен алып елдің өкілі болып тұрып, кішкентай ғана бір аз ұлтты халыққа да тепе-тең қарау керексің деп ойлаймын. Ол менің ең басты армандарымның бірі. Егер де сол себептен бәрімізде бір-бірімізді түсінуге тырысайық. Ешқашанда бір-бірімізге тіс қайрап, қабақ шытып, бір-бірімізді ренжітпейік. Сол кезде біз бәрімізде бақытты боламыз. Әлемде тек қана бейбітшілік болса, аманшылық болса, адамдар бақытты күн кешеді деп ойлаймын. Сол себептен осы әнді жазған болды. Менің өзімнің бағытым сол кроссовер бағытындағы әндер, неоклассикалық жанрда әрмен қарай дамай беремін деп ойлаймын. Бірақ дегенмен кейбір көрермендер мына Give Me Your Love сияқты әндерді естіген кезде, Screaming сияқты әндерді естіген кезде біраз жақсы қабылдайтындар да бар, бірақ та бір жағынан кішкене ондай әндерге қимайтын да жанкүйерлерім бар. Олардың көз алдында мен баяғы SOS секілді әндерді айтып көріп қалғаннан кейін көздері үйреніп қалған. Бірақ әрине мен осы бағытта дамы берем, ал жас болғандықтан әртүрлі жанрларда, әртүрлі бағыттарда ән салып, эксперимент жасап көремін. Майкл Джексонның This Is It дейтін киносы бар, бәріміз білетін. Сол киноны бірнеше рет көремін, содан кейін студияға келемін де, студиядағы ән өңдеуші ағама келіп айтам, осындай бір бағытта дәл осындай дыбыстармен бір ән шығарғым келіп тұр, көрейік деп. Содан кейін екеуміз бірлесе отырып мен мелодиясын жасап, бағытын таңдап, болғаннан кейін ерекке аранжировщик есебіндегі, ән өңдеуші есебіндегі көзқарасымен осы әнді әрлеп берген болатын. Бұл Майкл Джексон ағаның құрметіне бір жағы. 在唱悲伤的歌曲的时候，总能感受到就是李玛希特别热情的，很打动听众呢。那在唱这种悲情歌曲的时候，心里在想些什么？енді әрине әнді 100% жеткізу үшін алдымен адам сол кейіпкердің орнына өзін қойып көру керек. Мысалы, мен жігіттің қызға деген махаббатын орындап тұрған кезде мен әлбетте өзімді елестетем, содан кейін көрермендердің жүрегіне жетіп жатыр деп ойлаймын. Ал кейде немқұрайлыға қарап жаймай айта салатын ондай әндерді көрермен бірден сөніп қояды. 这次新专辑当中也有尝试中文歌曲，可以跟大家分享一个在私下里面
对于这种学习中的做了哪些功课？енді оны менің қасымда көмекшілерім біледі. Әрбір қытай тіліндегі ән жазған кезде біз дейтін, тек студияға келіп бір күнде оны бітіре салмаймыз. Мына тіл мәселесінің кесірінен 3-4 күнге дейін созылып кетеді. Күніне бір 10 сағаттап бәленбай сағат студияда жүреміз. Және де ең қызық жері, музыкалық тұрғыда өзіңе әдемі айттым ғой деп тұрған кезінде оны қайтадан жазу керек болады, өйткені қытайша түсініксіз болып шыққан болады. Сол себептен осындай қызықты сәттер болды. Сол кісілердің көмегімен әнімді бір мейлінше әлдеқайда түсініктірек болып айтып жатырмын. композитор. Вот да, я тоже очень хочу, что же, после этого я должен был после. Да, мы тут труды. Өткені музыканың түбіне жете алмайсыз ешқашан. Қазақ тілінде мысалы менің әйелім ертең мені күйеуім деп айтады. Енді отағасы деп айтады ғой, күйеуім деп айтқан ертең. Күйеуі және отағасы. 演唱会上被粉丝叫做老公当时是什么样的心情？күшті ғой енді. Жас жеткіншектер үшін, жас әртістер үшін өте керекті дүние. Сол себептен ағамызбен әрбір кездескен сәтім ерекше сәт. Не био ба чаң? Кемшілігімді айтып берейін бе? Мінезі ауыр, қырсық, өзің айтқаннан өліп кетсең қайтпайды. Қазақта қонақ кәденің көбісін домбырамен орындап береді. Сол себептен домбырада бір кеш етіп берейін рұқсат болса.